Дейл Шунгтың бұл кітабы мені оқыту процесіне деген көзқарасымды жүйелеуге көмектесті. Автор оқытудың түрлі теорияларын жай ғана баяндап қоймай, олардың іс жүзінде қалай жұмыс істейтінін нақты дәлелдермен көрсетеді. Маған ерекше әсер еткені өзін өзі реттеу, оқушының өз білімін алу процесін басқаруы туралы тарау өте өзекті. Адамның айналасынан көру арқылы қалай үйренетіні туралы ойлар мені қатты қызықтырады. Бұл еңбек болашақ мамандар үшін таптырмас бағыт-бағдар. Оқудың тек не оқыту емес, қалай оқыту екенін ғылыми тұрғыдан түсіндіріп береді. Біздің миымыз жаңа ақпаратты қалай қабылдайтынын түсіну сабақты дұрыс жоспарлаудың кілті екенін ұқтым. Мен әрбір оқушының қабылдау ерекшелігі әртүрлі екенін және соған сәйкес икемді әдіс тәсілдер таңдау керектігін